Қайырлы күн, мен Жұмақұлжан Серік. Бүгін сіздермен қарым-қатынас жайлы лекцияны қозғаймыз. Қарым-қатынас бұл екі немесе одан да көп адамдардың қатынастарын жасап, реттеу мен ортақ нәтиже алуды мақсат етіп, келісім мен бірлестікке бағытталған өзара әрекеттерін айтамыз. Қарым-қатынастың үш жағы бар. Біріншісі коммуникация, екіншісі интеракция, үшіншісі перцепция. Коммуникация дегеніміз ара қатынас партнерлерінің бір-бірімен ақпарат алмасуы, білімді, идеяны, пікірді, сезімді беру мен қабылдау үдерісін жатқызамыз. Интеракция дегеніміз бұл тұлға аралық қимыл ұйымдастыру, қатысушылардың өзара қозғалыс пен әрекет алмасуы болып табылады. Перцепция бұл адамдардың бірін-бірі тануы мен тәрбиелеу негізінде құрылатын белгілі тұлға аралық қарым-қатынастар. Орыстың атақты ғалымы Ломов айтып кеткендей, қарым-қатынас деңгейлері келесідей деңгейшелерге қарастыруға болады. Біріншісі макро деңгей. Бұл жерде индивид басқа адамдардың қалыптасқан қоғамдағы қатынастарға, дәстүрлерге, салтқа сәйкес қарым-қатынас жасауынан көрінеді. Мезо деңгей дегеніміз бұл тақырып мазмұнымен анықталады. Үшінші микро деңгей бұл мазмұны мен сыртқы көрсеткіштері арқылы көрінетін контактілік байланыс болып саналмақ. Негізгі қызметі, яғни қарым-қатынастың негізгі қызметі. Біріншісі бұл ақпараттық коммуникативтік қызмет болып саналады. Мұнда ақпарат алмасу және де адамдардың бірін-бірі тануымен байланысты болып саналмақ. Екіншісі реттеуші коммуникативтік қызмет болып табылады. Яғни бұл жерде адамдардың іс-әрекетін реттеу және де біріккен әрекетті ұйымдастыру қарастырылады. Үшінші аффективті коммуникативтік қызмет адамдардың эмоционалдық аясымен тікелей байланысты болып саналмақ. Қарым-қатынастың формаларына біз біріншіден тікелей қарым-қатынас формасы, жаңаша қарым-қатынас формасы, тұлғааралық қарым-қатынас формасы, бұқаралық қарым-қатынас формасы, персоналаралық қарым-қатынас формасы, рөлдік қарым-қатынас формаларын жатқызамыз. Тікелей қарым-қатынас бұл табиғат пен бетпе-бет, сөздік және де бейсөздік, яғни ым-қимыл арқылы құралдар құралдар көмегімен жасалынатын толық психологиялық контакт, яғни кері байланыс бір мезгілде өтеді. Бұл адамдардың бір-бірімен қарым-қатынас жасау тарихындағы бірінші формасы болып саналады. Жаңаша қарым-қатынас қатысушылардың кері байланыс уақытын ұзартатын, не кешіктіретін жазу және де техника құралдары арқылы жасалынатын толықсыз психологиялық контакт болып табылады. Тұлғааралық қарым-қатынас екі не құрамы өзгермейтін топ ішіндегі адамдардың тікелей контактыларын жатқызамыз. Тұлғааралық қатынастың белгілері қатысушылардың психологиялық жақындығы, бір-бірінің ерекшеліктерін білуі, бірге күйзелуі және де өзара түсінушілігі, ортақ қызметтестігін жатқызамыз. Бұқаралық қарым-қатынас бейтаныс адамдардың тікелей не жанама контакттары. Мысалы, стадионда, театрда шеру, бұқаралық тікелей ортақтасу, телемарафон, радиохабар, жанама қарым-қатынас вагонда бұқаралық тікелей не жанама болса, купеде тұлғааралық болып саналады. Бұқаралық қарым-қатынас бұл бейтаныс адамдардың тікелей не жанама контакттары болып саналмақ. Персоналаралық қарым-қатынас бұл ортақ іс-әрекет үдерісінде және де қасиеттерін ашатын белгілі тұлғалардың психологиялық контакттары, яғни бұл жерде біз чемпиондарды, әйгілі ғарышкерлер, мысалы президенттерді жатқызамыз. Рөлдік қарым-қатынас формасына бұл белгілі әлеуметтік рөлдерді орындаушылардың психологиялық контакттары, мысалы оқушы мен оқытушы, әке мен бала, сатушы мен сатып алушы сияқты рөлдік қарым-қатынас түрлерін жатқызамыз. Қарым-қатынастың түрлері бұл бірінші маска контактісі болып саналады. Бұл жерде формальды қарым-қатынас онда әңгімелесушінің жеке даралық ерекшеліктері ескерілмейді, яғни бастапқы маска қолданылады. Бұл көбінесе маска қолданып отырған адамнан кішіпейілділік, салмақтылық, партнердің өміріне деген жалпы қызығушылық сияқты өзге де қасиеттерді байқауға танып білуге болады.
әңгімелесушіге деген шын қатынасын эмоциясын көрсетпей жестер мимика қолданылады. Жабайы қарым-қатынастың түріне бұл екінші түр болып саналады. Бұл жерде басқа адамды керекті және де бөгет жасайтын объект ретінде бағалау, егер әңгімелесуші адам керек болса, қарым-қатынасқа белсенді түрде түседі, ал егер бөгет жасаса, агрессивті қылықтармен жауап береді. Үшінші формальды рөлді қарым-қатынастың түрі болып саналады. Бұл жерде қарым-қатынастың тәсілі мен мазмұны алдын ала белгіленіп қойған. Және де әңгімелесуші туралы пікір оның әлеуметтік орнына қарай анықталады. Төртінші қарым-қатынастың түрі бұл іскерлік қарым-қатынастың түрі болып саналады. Онда әңгімелесушінің мінезі, жеке өзіне тән ерекшеліктері, жасы, оның көңіл күйі ескеріледі, бірақ та іс мәнді болып қала береді. Рухани және жеке адамның аралық достық қарым-қатынасы бұл 5-ші қарым-қатынастың түрі болып саналады. Мұнда кез келген тақырыпты әңгімелесуге болады. Тек қана сөзбен емес, бір-бірін бет әлпеті, қозғалыс, интонациясы арқылы да ұғына алады. Мұндай қарым-қатынас, егер қарым-қатынасқа түсушілер бір-бірінің көзқарасын, қызығушылығын жақсы білсе ғана жүзеге асады. Алтыншы, соңғы қарым-қатынас түріне бұл манипулятивті қарым-қатынастың түрін жатқызамыз. Әр түрлі әдіс-тәсілдер қолдану арқылы әңгімелесушіден пайда табуға бағытталған қарым-қатынастың түрі болып табылмақ. Қарым-қатынастың мақсатына қарай мынандай түрлерге бөлуге болады. Біріншісі императивтік, екінші манипуляция, үшіншісі диалог қарым-қатынасы. Императивтік немесе әміршіл қарым-қатынас бұл өз қарым-қатынасының серігінің тәртібі немесе іс-әрекетіне бақылау жасау мақсаттарындағы әсер етудің авторитарлық директивтік формасы болып саналмақ. Ерекшелігі партнерді бағындыру жөніндегі негізгі мақсатының жасырынбай айқын көрініп тұрғандығында. Әсер етудің құралы ретінде бұйрық, талап, әмір, тыйым салу, нұсқау пайдаланылады. Манипуляция бұл алдап арбау қарым-қатынасы. Бұл қарым-қатынас партнерінің өзінің жасырын ниетіне бағындыруды көздеген іс-әрекет болып саналады. Ерекшелігі манипуляция бұл стильде шынайы түрде мақсат жарияланбайды, жасырылады. Ал диалог қарым-қатынасы дегеніміз бұл тең құқықтық субъектілердің ара-қатынасы болып саналады. Мақсаты өзін өзі және өзгені тану, білу, дамыту. Бұл қарым-қатынастың айырмашылығы эгоцентризмнен өзіндік ұстанымның альтруизмге, өзгеге басуға бағытталған ұстанымға келу болып табылмақ. Назарларыңызға рахмет.